Қазақстандық «Номад» шекті аспаптар квартеті елордалықтарға классикалық кеш сыйлады. Бүгін біз классикалық «Гайден» квартетін ойнаймыз, және романтикалық «Мендельсон» квартетін ойнап шығамыз. Шығармашылық ұшым кеште әлем композиторларымен квартет жанрының әкесі атанған Йозеф Гайден мен Мендельсонның шығармаларын орындады. Квартет бүгінде әлемдік деңгейдегі байқауда өнер көрсетуге шақырту алғандарын айтты. Біз Голландияға халықаралық конкурсқа өттік. Өте қуанышты, себебі бүкіл әлемнен тек қана 5 квартет өтті. Сол біз оған қатты дайындалып жүрміз. Бізде мысалға бәріміз жұмыс істейміз. Не квартет ол біздің не жұмысымыз емес, былай айтсақ, өзіміз үшін ойнаймыз. Соған өте қуаныштымыз. Аталған ұжым алғаш рет астаналықтардың назарына өнерлерін жыл басында көрсеткен болатын. Белгілі кинолардың саундтректерін орындап, кеште шығармаларын визуалды сүйемелдеумен әрлендірген ұжым алдағы уақытта да репертуарларын кеңейтуді жоспарлап отыр. Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінің орталық көрме залында Индиго бейнелі өнер студиясының импульс атты шығармашылық көрмесі ашылды. Өнер студиясының көрмесінде 30-дан астам туынды қойылған. Шараның мақсаты қатысушылардың шығармашылық даралығы мен батылдығын көрсету. Осы көрмеге қатысқан студиялық қатысушылардың жұмыстары бір-бірінен ерекше. Бір мұғалімде оқыса да, әр қайсының өзінің жұмысы, өзінің шығармашылық сондай көрінісі ерекше. Өнерге деген сүйіспеншілік осы студияда әртүрлі мамандық иелерінің басын біріктірді. Олардың қатарында дәрігерлер, мұғалімдер, заңгерлер мен экономистер де бар. Үйренем десеңіз, әр уақытта келе беріңіз оған. Не мамандық, мен маман емеспін, қалай салалам ба салмайым деген қорқыныш болмау керек. Не болмаса, мен енді жасым болса келіп қалды, мен қалай енді ұят қой дегенде ол да болмау керек. Импульс көрмесінде кескіндеме, графика және қолданбалы өнер шығармалары көрермен назарына ұсынылған. Өзінің композициялық және колористикалық шешімімен ерекшеленетін туындылар көрмесі тамыз айының соңына дейін жалғасады. Ел тарихында болмаған елеулі жеңіс. Қазына би ансамблі Түркияның Бурса қаласында өткен Қаракөз халықаралық байқауында бас жүлдені еншіледі. Осымен 31-ші рет ұйымдастырылған додада қазақстандықтар алғаш рет үздіктер сапынан көрініп, ел мерейін үстем етті. Қазына ұлттық билерді шебер меңгерген Қазақстандағы нөмірі бірінші би ансамблі. Мұны біз жыл сайын дәлелдеп келеміз, үнемі ізденеміз. Бұл байқауда бар өнерімізді ортаға салып, қазақ елінің абыройын одан әрі асқақтатуға үлес қосуға тырыстық. Таланттылар бақ сынаған додада 22 елдің бишілері жеңіске жетпекке тырысты. Бәсекелестік басым болса да, жерлестеріміз өзгеден оқ бойы озы шықты. Әр түрлі мемлекеттердің билерінің арасында қазақ биі өте ерекше. Солардың жаңағыдай, олардың несіне ұлттық билеріне ұқсамайды біздің би. Олардың іс-қимылдары, музыкалық ырғағы дейміз, оларды мүлдем басқаша билейді. Айта кетейік, 30 жылдық тарихы бар ансамбльдің қоржынында 80-ге жуық туынды бар. Оның басым көпшілігі ұлттық билер. Ұжым Экспо халықаралық көрмесі аясында өтетін оңтүстіктің Астанадағы мәдениет күндерінде өнер көрсететін болады. Экспо халықаралық көрме алаңында Румынияның ұлттық күні кеңінен аталып өтті. Бұл шараға қонақтар тың әзірленген. Шығармашылық ұжым елорда тұрғындары мен қонақтарын тосын сыймен таң қалдырды. Сахнаға флейтаның королі, Франция, Бельгия мен Люксембургтың рыцары Георге Замфир шыққанда жиналған жұрт қошеметін аямады. Талантты музыкант сахнада жүргеніне 50 жылдан асты. Бүгінде ол орындайтын туындылар дүние жүзіне танымал. Румыниялықтар мені таң қалдырды. Өнерімен баурап алды. Танымал композицияны тыңдап өзгеше әсер алдым. Бұған дейін көрген кештерім ерекшесі осы деп айтар едім. Астаналықтар үшін ерекше сый болғаны анық. Себебі танымал музыканы экспо төрінде бүкіл әлем халықтары тыңдады деп есептеуге болады. Ұлттық сахнада Дачия мәдени қауымдастығының әртістері халық биін орындады. Сонымен қатар ашық алаңда көрермендер румындықтардың патриоттық және ұлттық әндерін тыңдады. Румынияның Дачия мәдени қауымдастығының құрылғанына биыл 12 жыл толды. Біз Қарағанды облысында орналасқанбыз. Осы уақыт аралығында біз румын тарихын, мәдениетін, тілін насихаттадық. Әрине, бұл бағыттағы жұмыстарды жүзеге асыру үшін Қазақстан халқы ассамблеясының көп көмегі тиді. Бізге осындай мүмкіндік бергеніне алғысымыз шексіз. Айта кетейік, құрамында 15 өнерпаз бар ансамбльдің бағындырған белестері орасан, жетістіктері жетерлік. Аз ғана уақыттың ішінде өнерпаздар бір талай халықаралық байқаулардың лауреаты атанып үлгерген.